Елдің басқа ақпараттық арнасында Prime Time хабары студияда Жайнагүл Төлеміс. Біздің бүгін екпін салатын тақырыптардың легін мынадай. Еңбек етуге қолайлы жағдай. Ақтөбе облысының темір жолшылары шойын жолды енді жол талғамайтын көлікпен жүріп тексереді. Мектеп смартфонмен қоштаса, сенат оқушыларға сабақ кезінде ұялы телефон пайдалануға тыйым салатын құжат мақұлданды. Қаржы пирамидасын құрды деген күдіктілердің бірі Испаниядан экстрадицияланды. Ол сыбайластарымен бірге 800-ден астам адамды сан соқтырған. Еліміздің шойын жолдар арқылы өтетін транзиттік тасымалдау көлемі 18%-ға ұлғайды. Таза табыс 154 миллиард теңгеден асты. Бұл былтырғы есеп. Бүгін президенттің қабылдауында болған Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының басқарма төрағасы осылай деді. Нұрлан Сауранбаев көрсеткіштің артуы себебіне компанияның кірісі 29%-ға өсіп, 1,9 триллион теңгеге жеткенін тілге тиек етті. Сиян қаласындағы құрғақ портты жүк терминалының құрылысы аяқталғанда айтты. Қытайдың ең ірі логистикалық қабында орналасқан бұл терминал елімізге жүктердің тұрақты тасымалдануын қамтамасыз етеді және отандық экспорттаушылар үшін жаңа өткізу нарықтарына жол ашады. Осы орайда Қасым-Жомарт Тоқаев компанияның инвестициялық жобаларын іске асыру маңызды екенін атап өтіп, еліміздің көлік транзит әлеуетін дамыту мәселесіне баса назар аударды. Өндіріс көрсеткіштері оң динамиканы көрсетіп отыр. Жүк айналымы 270 миллиард тонна километр құрады. Локомотив паркын белсенді түрде жанарты жүріп жатыр. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша жаңа теміржолдар кестеге сай жүзеге асырылуда. Ақтөбе облысының темір жолшылары енді шойын жолды жол талғамайтын көлікпен аралайды. Көліктердің алғашқысы Ақкемер станциясының жөндеу бригадасында берілді. Жақын арада аймаққа тағы осындай екі темір тұлпар жеткізіледі. Бұдан бөлек шағын темір жол бекетінде модульді ғимараттар орнатылып, жылыту орындары пайда болады. Жұмыс беруші еңбек етуге қолайлы жағдай жасаумен қатар ұжымдық келісімшарт аясында міндетті төлемдерін де өсірген. Біздер 30 километр темір жолын обслуживание жасаймыз, любой жерге барамыз, жол талдамай, машинаң өте жақсы. Жүргізушіден бөлек 6 адам шекен артқа құрал сайман тасайтын борты бар. Кондиционері бар, климат контролі бар, система видеонаблюдения бар ішінде, жақсы көлік. 90 айында ұжымдық шартқа көп-көп сұрақтарды енгізгенбіз. Бүкіл позициядан кемінде 5 МРП қосып шықтық. Енді 72 сұрақты енгіздік. Соны енді көлемінде былай қарағанда 5 миллиард жаңағы әлеуметтік жағдайға қосылды. Содан кейін 9 миллиард деген жаңағы айлыққа қосылды. Ал батыс Қазақстан облысында қылмыстық атқару жүйесі қызметкерлері түрмедегі дәрігердің қауіпсіздігін қамтамасыз ете алмай отыр. Жуырда нөмірі 28-ші жазасын өтеу мекемесінде 3 фельдшер сотталушылардан таяқ жеп қалды. Жапа шеккендердің айтуынша қылмыскер тамырына дәрі тамызып сұраған, ал дәрігер оның бүйрегінде тас бар екенін айтып, басқа ем тағайындаған. Онымен келіспеген жазасын өтеуші медицина қызметкерін соққыға жығыпты. Сотталушы тарапынан болған шабуылдан кейін үш қызметкерімізде жарақат бөліміне барды. Амбулаториялық ем тағайындалды. Үшеуде қазір еңбекке жарамсыздық парағын алды. Біреуінің ерні жырылған, енді бірінің ішіне тиген соққыдан кеудесі қанталап кеткен, үшіншісінің иығы көгерген. Олардың барлығы да күнделікті жұмыс істеп жатқан еді. Қылмыстық атқару жүйесі департаменті мен түрме басшылығыда болған оқиғаға қатысты ақпарат беруден бас тартты. Облыстық прокуратураның баспасөз қызметінің мәлімдеуінше, қазір қызметтік тексеріс жүріп жатыр. Фельдшерлерге қол көтерген сотталушының үстінен қылмыстық іс қозғалды, ал дәрігерлер болса, қауіпсіздігіміз қамтамасыз етілмеген түзету мекемесіне кіруге қорқамыз дейді. Жиырма жеті жылға келгендер бар, 25 жыл ма строгиймен келгендер бар. Ішке кіруге бізде қорқып тұр. Құшталам енді астынан тревожный кнопка қойсын, сосын деген бізге офицер қойсын қасымызға. Бір контролер бізге үлгермейді, бір контролер тұрады тек қана қасымызда. Бәлінбей асужденге прием жасауға. Сол біздің талабымыз.
Осы медицина қызметкерлерін қорғауды күшейту мәселесі бүгін Сенаттың қабырғасында көтерілді. Амангелді Толамисов, ақ халаттылардың мәртебесін қорғаныс және ішкі істер саласы қызметкерлерімен теңгеру қажет деп есептейді. Оның айтуынша, таяудағы жедел жәрдем жүргізушісімен болған оқиға мәселенің күрделі екенін көрсетіп отыр. Егер дәрігерлердің өміріне қауіп төнсе, науқастардың да жағдайы мүшкіл болмақ. Сондықтан осындай заң бұзушылықтар үшін жазаны күшейтуді ұсынды. Медициналық қызметкерлердің мәртебесі қорғаныс және ішкі істер саласы қызметкерлерімен теңестіріліп, қызметіне кедергі келтірілмеуіне жан-жақты жағдай жасауды қолға алуды қарастыру керек. Жедел жәрдем көліктерін регистраторлармен жабдықтауды және медицина қызметкерлерімен емдеушілердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін кешенді жоспар қабылдауды. Үшінші, медицина қызметкерлерінің өз қызметтік міндеттерін орындау барысында денсаулығы мен өміріне қауіп төндіретін құқық бұзушылықтар үшін арнайы жаза тағайындау мақсатында заңдық нормалар қабылдауды сұраймыз. Алатырау облысында 373 мемлекеттік қызметшінің құқығы қорғалды. Былтыр атқарылған шаруа жөнінде өңірлік мемлекеттік қызмет істері департаментінің өкілдері мәлімдеп отыр. Арыз шағымдарды қарау кезінде қызметшілерге іс сапар шығындары, еңбекақы мен жәрдемақы төлемдерінің өсімпұлдары төленді. Сонымен қатар лауазым иелері тарапынан жас қызметшінің жұмысын бағалаудағы кемшіліктер анықталды. Көп жағдайда мемлекет қызметші, әсіресе жас мемлекет қызметші өзінің басшыларына қатысты немесе де өзінің лауазымды тұлғаларына қатысты арыз шағымдана бермеуі мүмкін. Сондықтан біздің департамент сол уәкілетті орган ретінде сол мемлекет қызметшілерде қолданып жатқан тәртіп жазалар, төленіп жатқан төлемдерін, іссапар шығындары мәселелерін, еңбек демалыстары құқықтары қалпына келтіріліп отыр. Оқушыларға сабақ уақытында телефон ұстауға заңды түрде тыйым салынуы мүмкін. Сенат депутаттары тиісті құжатты мақұлдады. Жауаптылардың айтуынша, бұл бастама білім беру сапасына серпіліс әкеледі. Ал оқушылар телефонын мектептегі арнайы жәшікте немесе сөмкесінде сақтай алады. Аталмыш заңның өзге де түйінді тұстары бар. Мәселен, әр ғимаратта терезелердің ашылуына тосқауыл қоятын арнайы тетіктің болуы талап етіледі. Сондай-ақ бұдан былай мектеп, балабақша мен ауруханаларда есепке алмай, көпқабатты тұрғын үйлер құрылысын жүргізуге тыйым салынатын болады. Тағы бір ерекшелік тәлімгерлік институтының құрылуы. Құжатта кәмелетке толған азаматтар жетім балаларға тәлімгер бола алатын көрсетілген. Бүгін мақұлданған заң осы саладағы заңнаманы одан әрі жетілдіруді көздейтін маңызды түзетулер топтамасын қамтиды. Сондай-ақ балалар қауіпсіздігіне қатысты жаңа ережелер де қамтылған. Осы заң арқылы жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға тәлімгерлік институты енгізіледі. Жалпы мақұлданған заң жас ұрпақтың мүдделерін қорғауға тың серпін береді деп сенеміз. Жауапсыз құрылыс компанияларын қатаң жазалау керек. Үлескерлер мәселесін көтерген сенат депутаты Геннадий Шиповских талап пен бақылауды күшейтуді ұсынды. Тіпті құрылыс компанияларының иесін ғана емес, олардың жарнамалаған блогерлері де жауапкершілікке тартылуы тиіс. Депутаттың айтуынша, соңғы 3 жылда 5000 үлескер зардап шегіп, 45 қылмыстық іс қозғалған. Баспаналы боламын деп сан соғып қалғандардың дені Астана қаласының тұрғындары. Алайда күдіктілер келтірген шығынды мемлекет жауып отыр. Сол үшін сенатор жұмысқа әрекетке барғандарды түгел ұстап, қатаң жазалау қажет деп санайды. Соңғы 2 жылда құқық қорғау органдары заңсыз қаражат жинаған үшін 300-ден астам компанияны әкімшілік жауапкершілікке тартып, оларға 250 миллион теңгеге айыппұл салыпты. Яғни орта есеппен алғанда бір компанияға 800 мыңнан сәл асатындай айыппұл салынған екен. Бұл дегеніңіз бір пәтердің 2 шаршы метрдің бағасы ғана, ал келтірілген залал 30 миллиард теңгеден асады екен. Айыппұл 250 миллион теңге, залал 30 миллиард. Бұл парадокс емес пе? Бас прокуратура қаржы пирамидасын құрды деген күдіктілердің бірін Испаниядан экстрадициялады. Ол 2016-2017 жылдар аралығында басқа елдердегі сыбайластарымен бірге Куэста Холдинг компаниясын құрған болуы мүмкін.
Ресми ақпараттарға сүйенсек, қылмыскерлер арнай веб-сайтта компанияның ойдан шығарылған инвестициялық портфельдерін сату туралы ақпаратты жариялап отырған. Осылайша 800-ден астам азамат алданып, 1 миллиард теңгеден аста шығынға батқан. Кейін сотқа дейінгі тергеп тексеру басталып, күдіктілерге халықаралық іздеу жарияланды. 2022 жылдың 1990-ында бас прокуратураның экстрадициялық сұрау бойынша іздеулігілердің бірі Испания аумағын тұсталды. Ол астанадағы тергеу изоляторына қамалды, енді мүлкі тәркіленіп, 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Баспана мәселесі қашанды өзекті? Еуроодақтында маңыздылығы осы мәселе артып бара жатыр. Ол өңірде өйткені кейінгі жылдары жылжымайтын мүліктің бағасы Еуроодақта екесе өскен. Салдарынан үйгесіз жүргендердің саны да артты. Ирландияда да көрсеткіш рекордтық межеге жеткен. Ұлыбританияда баспанасы жоқ, балалы отбасылар көп, ақшта да осыған ұқсас жағдай. Мәселенің мән-жайын халықаралық шолушымыз Жұлдыз Атагедиеваден білейік. Жұлдыз, Еуроодақта жағдай неге сонша ушығып бара жатыр? Еуропа елдерінің әдетте жағдайы жақсы ғой. Бұл жерде бәріне жаһанды жайлаған қымбатшылық себеп болып отыр. Еуроодақта да, ақшта да осы мәселе. Бұл туралы бірер секунд деген айтам. Еуроодақта баспанасыздар саны күрт артты. Қазір мұнда 900 мың адам далада түнеуге мәжбүр. Оған қымбатшылық себеп. 2010 жылдан бері көп елде үйдің бағасы екесе өскен. Бұл әсіресе Эстония, Латвия, Литва, Венгрия, Чехия, Люксембург пен Австрияда қатты сезілген. Ирландияда үйгесіз жүргендердің саны рекордтық межеге жеткен. Былтыр Еуроодақта орташа жалақы 6%-ға өсті, бірақ оның пайдасы шамалы дейді мамандар. Өйткені бұл инфляцияға төтеп беру үшін жеткіліксіз. Ал Ұлыбританияда 300 мың отбасы үйгесіз жүрне баспанасыз қалу қаупі төніпті. Солардың үштен бірі балалы жанұялар. Билік оларға көмектесу үшін түрлі бағдарламалар қарастырған, алайда қаржы тапшы. Бір ғана Лондонның өзінде мәселені шешу үшін 500 миллион стерлинг фунты жетпейді. Баспанасыздар саны бойынша Манчестер бірінші орында. Қаланың әрбір 80-ші тұрғынның тұрақты мекенжайы жоқ. Түнде қатты суық, далада ұйықтау қиын. Күн сайын таңертен жылынып алу үшін ерте тұрып жаяу жүрем. Нөсер жауғанда дүкеннің алдындағы шатырдың астында жатам. Ақштада баспанасыз адам көп. Былтыр олардың саны 12%-ға артқан. Мұның бірнеше себебі бар. Пандемия кезінде табысынан айырылған тұрғындар үкіметтен жәрдемақы алатын. Қазір ондай төлемдер жоқ. Оған инфляцияны қосыңыз. Салдарынан ақшта шатырлы қалашықтар көбейді. Бұл тұрғындар үшін ыңғайсыз. Өйткені олар кешкі уақытта көшеде жүруден қорқады. Салдарынан дүкен иелері де келушілер санының азаюынан шығынға батып жатыр. Баспанасыздар қатарының көбеюіне көші-қон мәселесі де әсер етті. Өйткені елге келген мигрант көп. Олар да статистикаға еніп отыр. Колумбияда қылмыстық топ көп, олар бізден ақша жинайтын. Төлемесеңіз жақындарыңызды өлтіріп кетеді. Олар анамның үйін атқылады. Сондықтан біз елден кетіп ақшаға келдік. Кез келген жерде тұруға дайынбыз. Жатақхана болсын, басқа орын болсын. Ең бастысы жұмыс деп, анам мен қыздарымды асырай алсам болғаны. Бірақ мигранттар елге келе сал бірден жұмысқа тұра алмайды. Алдымен рұқсат алу керек. Ал бұған бір жылдай уақыт кетеді. Сөйтіп ақшқа арман қуып келген жандар уақытша орталықтарды паналайды. Ал Нью-Йорк секілді ірі шаһарларда оларды жайғастыратын орын тапшы. Бұлдан баспана мәселесін ушықтырып отырған фактордың бірі. Жайнагүл, бүгінгі шоу осындай болды. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Хабарымызды жалғастырамыз. Ал енді хабарымыздың келесі бөлігінде көретіндеріңіз. Болашақтың цифрлық эволюциясы мен киберғауіпсіздік. Қазақстанда алғаш рет Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің цифрлық форумы өтті. Цифрландыру бойынша Қазақстан ТМД елдері арасында көш бастап тұр. Біріккен ұлттар ұйымының электронды үкіметі дамыту рейтингісінде еліміз 28-ші орынға табан тіреді.
Жамбыл облысында болған ірі жол апатынан зардап шеккен 4 адам әлі жансақта бөлімде жатыр. Олардың бірі санавиациямен облыс орталығына жеткізілді. Жағдайы ауыр болғандықтан дәрігерлер операция жасамақ. Кеше 26 адам ауруханаға жеткізілген. Арасында иық буыны созылған бір жастағы бүлдіршінде бар. Ал Нұрлы кент ауылындағы жылыту пунктіне көмегіне 57 адам жүгінген. Қазір олардың барлығы үйлеріне жіберілді. Болжам бойынша жол апатына тас жолда тайып кеткен жеңіл көлік себепші болған. Ізінше 25 көлік бірінің артына бір соқтығысқан. Сараптама тағайындалды бүгінде. Ауырайының қолайсығына байланысты Тараз-Шымкент бағытындағы жол жабық тұр. Біз түсінбей қалдық, ұйықтап жатқанбыз. Бірденнен ана жүктер кел, жүктердің бәрі, коробка жүктің бәрі бірденнен құлаттағы, ошым ішінде қалдықтағы, тұрамыз, не аламыз дегенше не болды десек, КамАЗ келіп соқты, біз кінәліміз КамАЗ деп сөйтті. Одан кейін ары қарай не алмаймыз, білмейміз. Амбулаторлық көмек көрсетілгеннің 18-нің әртүрлі тізе, қол, аяқ, кеуде, қабырғалары сынған, әртүрлі көгерген, түрлі жарақаттар алған. Санитарлық авиация арқылы тиісті мамандар барып, медициналық көмек көрсетілді. Ал өскеменде жылу 10%-ға қымбаттады. Сала мамандары тарифтен түскен ақшаға жылу электр орталығын жөндейміз деп отыр. Нақтырақ айтсақ, кәсіпорында бу құбырлар ауыстырылып, құлт өтігін ұңғыма салынады, сондай-ақ қазандықтарды жылытатын қондырғылар күрделі жөндеуден өтті. Бұл жұмыстарға 5 миллиард теңге жұмсау көзделіп отыр. Жылу орталығын жаңғырту бірнеше жылға созылады. Кәсіпорын жетекшілерінің айтуынша, тарифтің өсуіне көмір мен мазут бағасының көтерілуі де себеп болған. Орталық бюджетінің тең жартысы отынға жұмсалады, сонымен қатар энергетик мамандар жұмыста тұрақтап қалу үшін жалақынды өсіру қажет. Соңғы бір жылда мекемеден 80 адам жұмыстан шығып кеткен. Екі бөлме пәтер үшін бір айлық төлем 800 теңгеге, үш бөлме үшін 1070 теңгеге көтеріледі. Жаңғырту жұмыстарын жүйелі түрде жалғастыра береміз. Бекітілген жоспар бойынша 2030 жылға дейін жылу электр орталығын тозу көрсеткішін кем дегенде 15%-ға азайтуымыз керек. Шығыс Қазақстан облысы су тасқынына қарсы жоғарғы дайындыққа көшті. Бұл мақсатқа 2000-нан астам құтқарушы, полицейлер мен өзге де шұғыл әрекет ету қызметінің өкілдері жұмылдырылды. Себебі жерге қатқан тоңның қалыңдығы мен ауаның температурасының күрт төмендеуі тасқынның қаупін күшейте түскен. Елді мекендерде қауіпті жерлер анықталып, алдын ала техникалар жөнелтілді. Су тасқынмен күресуге 222 мотосорғы, 60 қайық және 700-ден астам арнайы техника сақадай сай тұр. Адамдарды қауіпсіз жерге көшіру үшін жол талғамайтын көліктер мен жедел жәрдем қызметі іске кіріседі. 17 мың адам сиятын эвакуациялық пункттер әзірленді. Бірақ мұндай жағдай туындай қою екіталай, өткені қарлар мен елді мекендерден 50 мың текше метрден астам қар шығарылды. Ал өзен арнасы мен қойнауларынан жаңа бөгеттер салынады. Жанар жағармайлар барлығы құрал күштер бүгіннен бастап әкімнің қаулысымен жоғары режимдік төтенше жағдай жұмысына көшті. Аяз ауыр айларына байланысты үйірге жаңғы мұзды жару шараларды осы жақында осы ақпан айын ортасынан или аяғынан қазір анализ жасалғаннан белгілі болады. Соны жару мәселесі бойынша тоже қарастырылады. Елімізде криптобиржалар мен екінші деңгейлі банктің өзара іс-қимылы бойынша пилоттық жоба аяқталды. Бұл туралы Digital Алматы форумында айтылды. Жоба 2022 жылдың 1990-ды іске қосылған еді. Оған 6 криптобиржа мен 8 екінші деңгейлі банк қатысты. Содан бері жалпы айналымы 239 миллион долларға жетіп, 63 мың транзакция жасалған. Тұтынушылардың жалпы саны 53 мыңға жуықтады. Жоба цифрлық активтерді жергілікті криптобиржаларда қолдануға мүмкіндік береді. Ал шетелдік криптобиржаларда тәуекелдер көп. Бағам құбылып тұрғандықтан олардың қаншалықты ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз етіп отырғаны белгісіз. Ал бізде оны Астана халықаралық қаржы орталығы реттеп отырады. Яғни бұл тұрғындар мен инвесторлардың активтерін ақпараттық қауіпсіздігін белгілі бір талапқа сай жауап беретіндігіне кепілдік болады. Қазір осы пилотный проект осы екінші деңгейлік банктер мен криптобиржаларының қарым-қатынасы бойынша жобаның қабылданғанымен аяқталды.
Және де біздің ойымызша осы пилоттық жоба өте жақсы результаттар көрсетті, халыққа мүмкіндік береді. Біздің осы өзіміздің қазақстандық криптобиржаларда сауда-саттықпен айналысуға цифрлық активтердің соған мүмкіндік береді. Тікелей эфирде Prime Time хабары. Хабарымыздың негізгі тақырыбына қайта оралсақ. Бүгінде IT саласы дүние жүзінде сұранысқа ие болып отыр. Технология қарыштап дамыған дәуірде ақпараттық технологияларды тез игеріп, озық үлгілерді кеңінен пайдалану аса маңызды шаруа. Себебі экономикасы дамыған, әлеуеті жоғары, өркениетті елдердің барлығы дерлік сандық жүйеге көшіп, өнеркәсібінің дамуы мен халықтың әл-ауқатын жылдан жылға жақсартып келеді. Біркен ұлттар ұйымының электронды үкіметті дамыту рейтингінде Қазақстан 28-ші орында. Немесе мұны ранг деп атайды мамандар, бұл сатыға еліміз Люксембург пен Кипрден кейін жайғасыпты. Рейтингте Қазақстан ТМД елдерінің арасында көш бастап тұр. Электронды үкіметті дамыту көрсеткішті бойынша әлемде Дания көш бастап тұр. Алғашқы үштікте Финляндия мен оңтүстік Корея, Жаңа Зеландия 4-ші сатыда, ал үздік бестікті Исландия қорытындылайды екен. Енді Алматыда өтіп жатқан форумға назар аударайық. Іс-шара бағдарламасы ауқымды. Форумға 200-ден аса отандық және шетелдік спикерлер шақырылған. 40-тан астам сессия ұйымдастырылды. 3 күнге созылатын жиынды 50 мыңнан астам адам тамашалайды деген жоспар бар. Форум мемлекеттік басқаруда жаңғырту аясында цифрлық тетіктерді дамыту, өндіріс ошақтары, бизнес, озық технология секілді негізгі бағыттарды қамтиды. Осы форумда Қазақстанның электронды үкіметі жасанды интеллект негізінде жұмыс істейтін айтылды. Цифрлық даму инновациялар және ғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин тиісті мәлімдеме жасады. 6-шы рет өтіп отырған алғашқы жиын биыл болашақтың цифрлық эволюциясына арналды. Халықаралық сарапшылар өнеркәсіптегі цифрлық трансформацияның басқа да салалардағы инновациялық жобаларда бірлесе отырып талқылады. Биылғы Digital Алматы форумы бағдарламасының кеңдігімен ғана емес тау-кен металлургия, мұнай-газ секторы өнеркәсіптік кәсіпорында да цифрландырудың тиімділігін нақты кейстер арқылы ұсынуымен ерекше. Форум алаңы көлеңкеде қалған өндірістік стартаптарды талқылауға арналды. Себебі өндіріс автоматтандыру жер қойнауын пайдаланушылардың жұмысын жеңілдетіп қана қоймай, ел экономикасын дамытуға серпін бермек. Елімізде сәтті жүзеге асырылған жобалардың бірі Smart Field өндірістегі ресурсты үнемдеп қана қоймай, қоршаған ортаға тарайтын зиянды қалдықтарды азайтуға мүмкіндік береді. Өнеркәсіпті цифрландыру бүгінгі күннің талабы. Ол экономиканың әртүрлі саласын қамтуы тиіс. Болашақта өндірістегі IT технологиялар барлық өндірістік процестерді басқару, тұтынушылармен қарым-қатынас және жалпы бизнеске деген көзқарасты қайта құрылымдайтын болады. Форумда Бағдат Мусин мемлекеттік қызметтердің онлайн платформасына енгізілетін отандық жасанды интеллекті таныстырды. Бұл қазақстандықтарға тікелей байланыс арқылы өз сауалдарына онлайн жауап алуға мүмкіндік береді. Көпке таныс халықаралық GPT чатының бұл баламасы қазақ тіліне аударылып, биыл қолданысқа енгізіледі. Біз қазіргі трендтер бойынша дамып келеміз. Биылғы жылы ЕГОВ жасанды интеллект іске қосылады. Ол арқылы мемлекеттік қызметтің қиын атауын енгізбе, қарапайым түрде мәселен психиатриялық клиникадан анықтама немесе зейнетақы анықтамасы деп терсе жеткілікті. Жасанды интеллект сізге оны қалай алу керектігін айтады. Қазақстан халықаралық рейтингте электронды үкімет бойынша әлемде алғашқы ондыққа кіреді. Бұл жаңашыл технология бағытында өзге елдермен серіктестік орнатуға, тәжірибемен бөлісуге мүмкіндік беріп отыр. Мәселен, өткен жылы еліміз Тәжікстанға электронды үкіметтің 3 өнімін экспорттады. Цифрлық трансформациядағы жетістіктеріміз бойынша серіктестерге маман даярлы оқыту бағытында кеңес берудеміз. Тәжікстан біз ұсынған электронды үкімет өнімдерін сәтті жүзеге асыруда. Индустрияның жаңа дәуірін қалыптастыруға бағытталған Digital форумы талқылау алаңдарынан бөлек отандық ірі жер қойнауын пайдаланушылардың, технопарктердің, технологиялық компаниялардың көрмесін ұсынды.
Мәселен, мына инновациялық құрылғы отандық өндірушілер жасап шығарған. Бұл құрылғы жансақтау бөлімінде жатқан науқастардың өкпесінен сұйықтықты табиғи жолмен шығаруға арналған. Сондай-ақ, отандық компанияның өндірген каскасы өндірісте жұмыс жасайтын қызметкерлердің қауіпсіздігін бақылауға арналған. Мұнда арнайы камералар арқылы жұмысшылардың қай жерде жүргенін ортақ базадан бақылауға болады. Сондай-ақ, қауіпті аймақ кездессе, каска арнайы дыбыс шығарады. Цифрлық форум алдағы 2 күнде жалғасады. Сарапшылар 3D форматында басып шығаруды өнеркәсіпке енгізудің артықшылықтарын, ақылды қалалардың болашағын және көлік логистика саласындағы цифрландыруды талқылайды. Гүлжан Көленқызы, Радик Жақыпов, Эдуард Кон, 24KZ, Алматы. Сарапшылардың айтуынша, Біріккен ұлттар ұйымының тағы бір рейтингінде Қазақстан онлайн қызметтерді ұсыну бойынша әлемде 8-ші орынға ие. Атап айтқанда, елімізде 2023 жылы онлайн режимде 50 миллион мемлекеттік қызмет көрсетілген. Қазақстандықтар 3-ші, 2-ші деңгейлі банктердің қосымшалары арқылы ең танымал 45 қызмет онлайн түрінде қол жетімді. Мысалы, автокөліктерді сату қызметі банктердің қосымшаларына шығарылғаннан кейін онлайн сатымдардың үлесі 75%-ке дейін өскен. Пәтерді қайта рәсімдеу және оны кепілге қою, ипотека алуды іске асыру шарасы бір тәулік ішінде атқарылады. Жеке кәсіпкерлікті ашу үшін банктердің қосымшаларында қол жетімді. Digital Алматы алаңында еліміздегі мемлекеттік басқарудағы цифрлық құралдар таныстырылып, тәжірибе алмасу жайы пысықталды. Қазақстанның электронды үкімет жобасын Тәжікстанмен бөлістік. Олар үш онлайн өнімімізді сәтті жүзеге асыруда. Серіктестермен тәжірибе алмасып, оқыту, маман даярлау бойынша да жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Біздің еліміз электронды үкімет бойынша халықаралық рейтингте алғашқы ондыққа кіреді. Сондықтан цифрлық өнімдерді енгізуде бөлісеріміз көп. Қазақстан мен Сингапурдың цифрлық даму жолында ұқсастық бар. Әсіресе қаржылық технология мен IT шешімдерді оңтайлы қолданудағы мемлекеттік саясаттың орны бөлек. Сингапурдың бұрынғы коммуникация және ақпарат министрі, мемлекет қайраткері, қазір осы елдегі технология институтының профессоры Якоб Ибрахим арнамызға берген эксклюзивті сұхбатында осылайды. Қазақстан мен Сингапурдың ынтымақтастық құру келешегіне қатысты маманның пікіріне назар аударсақ. Армыстар көшпелі студияның бүгінгі қонағы Digital Алматы форумына арнайы Сингапур делегациясының құрамымен келген бұрынғы ақпарат және коммуникация министрі, мемлекет қайраткері, бүгінде Сингапур техникалық институтының профессоры Якоб Ибрахим Мырза. Доктор Ибрахим, Ибрахим Мырза, бізбен болған үшін рахмет. Рахмет. Бүгін сіздер өздеріңіздің делегацияларыңызбен келдіңіздер, белгілі бір идеяларды көрсетіп жатырсыздар. Мен бірінші сұрағым Сингапурдың тәжірибесіне қатысты. Сингапур цифрландырудың көшбасшысы ретінде қалай аталды? Біз жалпы жетекші боламыз деп бастаған жоқпыз. Біз бұл Сингапурға жақсы деп түсіндік, себебі біз кішігірім мемлекетпіз, бізде ресурстар аз. Сондықтан біз цифрлық революция арқылы біздің компанияларымызға өнімді болу үшін көмектесе алатын түсіндік. Және де біздің үкімет те біздің азаматтарға көмектесе алады. Және де біздің азаматтар да жаңа өнімдерге қол жеткізе алады. Сондықтан цифрландыру Сингапурды Сингапур экономикасы дамыталатын түсіндік. Және жалпы барлық трансформация премьер-министрдің бастамасымен жүргізіледі. Және де барлығы оның жетекшілігімен өткізіледі. Барлығы да біз үшін маңызды болды. Бізде адамдар болды, қорлар болды. Рахмет. Негізгі саясаттар мен бастамалар қандай? Яғни үкімет осы жетістікке қалай жетті? Біздің үш негізгі нысанымыз бар. Біріншісі бұл цифрлық трансформация, бұл өсу тетік екен түсіну, яғни ол жаңа жұмыс орындарын құрады, яғни экономика дамиды. Екіншіден бұл қол жетімділік, яғни барлығының интернетке қол жетімділігі бар болуын түсінуі. Сондықтан олар цифрлық
экономика қатсалады. Үшіншісі ол инклюзивтілік. Яғни барлығы да, мысалы, барлығында қатысу қажет. Яғни, мысалы, бізде Facebook, Google сияқты ірі компаниялар бар. Бірақ кішігірім компанияларда экономиканың дамуына үлес қосу қажет. Яғни, инклюзивтілік өте маңызды. Осы үш нысанның болуы біздің ең басты мақсатымыз. Яғни, біз бұның барлығын Сингапур азаматтарының өмір деңгейін жақсарту үшін жасаймыз. Яғни, біз жаңа жұмыс орындарын ашамыз, өмірді жақсартамыз, өмірді азаматтарға үкіметпен қарым-қатынас орнатуды жеңілдету үшін жасаймыз. Яғни, өмірдің сапасы біз үшін өте маңызды. Біз бұны жасаймыз, біздің азаматтардың бақыты біз үшін өте маңызды. Және де бұрынғы ақпарат және коммуникация министрі ретінде сіздің ойыңыз қандай? Яғни, үкімет цифрландыруды қалайша дамыта алады, қалайша қолдай алады, қандай қадамдар жасалу қажет? Сұрағыңыз үшін рахмет. Біріншіден, бізде өте жақсы стратегия болу қажет, өте дұрыс стратегия болу қажет. Біз нақты қадамдар жасауымыз қажет. Екіншіден, бізге ресурстар қажет. Яғни, бізге талантты адамдар қажет. Ресурстар дегеніміз не? Ол адамдар және қаражат. Яғни, бұл үшін сізге белгілі бір қаражат мөлшері қажет. Қаражат инновациялар үшін, зерттеулер үшін маңызды. Және тағы да басқалады. Сонымен қоса сіздерге адамдар қажет. Мысалы, бізде Сингапурда адамдар аз, біз кішігірім мемлекетпіз. Сондықтан мүмкін бізге Қазақстаннан жақсы инженерлер қажет шығар. Бірақ ол үшін қаражат та қажет. Сондықтан бізге адамдар да қаражат та қажет. Сондықтан осы екі зат өте маңызды. Бірақ мен үшін, мен тәжірибемнің негізінде ең маңызды нәрсе бұл барлық бастама премьер министрдің бастамасымен жүргізілуі қажет. Яғни, біз үлкен нәрсеен, үлкен қадамдар жасап жатырмыз. Біз қоғамды өзгертіп жатырмыз. Сондықтан бұл жерде driving digital Singapore in the Prime Minister's office. So anything goes wrong, we have to answer to the Prime Minister. So that's what we did when I first was running this. And today has been very good. Now we have moved back to жағдай бізде өте жақсы. Үлкен рахмет. Мүмкін сіз белгілі бір сәтті үкіметтің атынан бағдарламалар бастамаларын мысал бересіз. Бізде цифрлы үкімет, цифрлы экономика, цифрлы қоғам деген бар. Цифрлы үкімет деген өте маңызды. Яғни, үкіметтің өзі белгілі бір мысалдар көрсетуі қажет. Мысалы, бізде барлық үкіметтің қызметтері цифрландыру қажет. Мысалы, егер сіз үйленгіңіз келсе, оны бір платформа арқылы жасай аласыз. Оның алдында біз үш мемлекеттік органдарға жүгінген болатынбыз. Бірақ қазір Сингапурда бізде үкімет жасақтаған бір ғана платформа бар. Сол жағдайда азаматтар бірнеше мемлекеттік органдармен органдардың қызметіне жүгіне алады. Бұл мемлекеттік органдар бір-біріне байланысты болмаса да, азаматтар олардың қызметтерін осы бір платформа арқылы қолдана алады. So we instruction from the Prime Minister, we must work together. Бұл мемлекеттік органдар бір-бірімен қарым-қатынас орнатпаса да, олар азаматтарға қызмет көрсетуге міндетті. Иә, біздің тәжірибеге де өте ұқсас деп ойлаймын. Иә, бізде де осындай жағдай орын алуда. Қазақстан талпынысын қалайша бағалайсыз? Менің ойымша өте жақсы қадамдар алынып жатыр. Мен осында бірнеше күн бойы адамдарды көріп жатырмын. Адамдардың энергетикасы маған өте ұнайды. Және де мен білетінше, министр де президентке қолдау көрсетіп жатыр. Және де Алматының әкімі де өте нақты қадамдарды біледі. Яғни, Алматыда қандай жағдай орын алуы қажет, ол оны біледі. Және де бұл жол үшін бізге қайтадан қаражат, адамдар қажет. Мүмкін белгілі бір мүмкіндіктер, және де белгілі бір сын-қатерлер жайлы айтып кетесіздер. Алдымен сын-қатерлерден бастайық. Ең басты сын-қатер бұл адамдардың өзгерістерге дайын болмауы. Яғни, сіз адамдарды қалайша көндіресіздер, яғни цифрландыру жақсы деп қалай түсіндіресіздер. Бұл өте қиын сұрақ, бұл техникалық сұрақ емес, бұл адамдарды көндіру. I've always used pen and paper. Now I tell you, you use a computer, you save some қағаз бен қаламды қолдан. Енді сіздер компьютерлерді қолданыңыз деп қалай көндіресіздер? Сондықтан бұл әрқашан үлкен мәселе болады. Ал мүмкіндіктер жаратын болса, мен үшін мысалы,
Бұл адамзатты өзгерту, қоғамды өзгерту. Жасанды интеллект, тағы да басқан үкіметтер бар, бірақ бұдан да басқа да үлкен жетістікке жеткізе аламыз, жете аламыз. Және де бұл жағдайда Сингапур және Қазақстан үшін ынтымақтастық мүмкіндіктері көп. Және де бұл тек қана біздің екі мемлекет қана емес, жалпы әлемде де пайдалы болуы мүмкін. Және де мүмкін сіз осы цифрландыруға қатысты белгілі бір өз тәжірибеңізбен бөлісе аласыз, жағымды жағымсыз болса да. Иә, Сингапур жайлы айтатын болсақ, мен үшін ең есімде сақталған белгілі бір сәт бұл қат адамдардың цифрлық құралдарды қолдануы. Иә, оларды көндіру өте ұзақ уақытта алды, себебі олар мысалы ақшаны материалды түрде көруге үйренген, бірақ қазір олар мысалы әртүрлі қосымшаларды қолданып, банктық қосымшаларды қолданып, барлық төлемдерді жасайды. Сондықтан маған бұл есімде сақталған ең маңызды бір сәт болды. Яғни цифрландыру барлық қоғамды қамтуда. Жоқ, жастар емес, қарттарды. Және қарт сингапурлықтарды көру мен үшін үлкен бақыт. Жағымсыз жақтан айтсақ, бұл кибер қауіпсіздік. Яғни біз онлайн түрде төлемдер жасаған сайын мысалы көптеген қауіптер орын алуы мүмкін. Яғни сондықтан біз белгілі бір қауіпсіздік негіздерін үйретуіміз қажет. Яғни қарт адамдар өздерінің құпия сөздерін ешкімге айтпауы қажет деген сияқты. Ынтымақтастық жайлы айтатын болсақ, сіз Орталық Азия мен Сингапурдың ынтымақтастығы туралы не айта аласыз? Ынтымақтастық бірнеше жолмен бола алады. Мен мысалы университеттің өкілімін, сондықтан біз бірге жобалар жасай аламыз, бірге зерттеулер жасай аламыз, ұтқырлық бағдарламаларында жүргізе аламыз. Мысалы біздің профессорларымыз, біздің студенттеріміз бір-біріміздің елдерімізге келіп тәжірибемен алмаса алады. Екіншіден, жалпы қайталап өтейін, осы ой алмасу, тәжірибе алмасуда өте көп көргім келеді. Мысалы, біз Орталық Азияға бірыңғай тетік жасай аламыз. Мысалы, Қырғызстан, Тәжікстан елдері бірегей платформаны жұмыс жасай алады. Себебі сіздер бір тілге сөйлейсіздер, мысалы, орыс тілінде сөйлейсіздер. Бұл жалпы бірыңғай жасанды интеллектке негізделген платформа бола алады, және бұл сауданы да жақсарта алады. Бұл форумдағы басты нәтиже қандай? Нені күтесіздер? Мен көріп жатқаным бұл жастардың энергиясы, олар белгілі бір компаниялардан келді, ой алмасуда, идеялармен ойласуда, бірақ форумдарда қашанда жалпы қиын болып табылады, себебі бұл жерде адамдар өте көп, шулы, және де бірақ бұл жерде мүмкіндіктер өте көп, және де бұл жерде мен аумақтық өкілдерді көріп жатырмын, Қырғызстан, Тәжікстан, және де бұл жерде үлкен мүмкіндік бар, және де осы форумдардан кейін әрқашанда ынтымақтастық келісімшарттарына қол қойылады. Мысалы, біз Сингапур шүкір мемлекетпіз, біз осындай форум жасағанда біз Канададан, өзіміздің аумағымыздан қонақтарды, компанияларды шақырып өсуге белгілі мүмкіндіктерге қол жеткіземіз. Себебі ынтымақтастық келісімшарттарына қол қоямыз. Себебі нәтиженің, жетістіктің кілті бұл ынтымақтастық. Үлкен рахмет. Рахмет, мені шақырған үшін рахмет. Көшпелі студиямыздың құрметті қонағы болған Сингапур делегациясының мүшесі, бүгінде Сингапур техникалық институтының профессоры Яков Ибрахим Мырза. Көшпелі студиямызда айтылған ойды жалғастырамыз. Цифраландырудың негізгі мақсатының бірі халықтың күнделікті тұрмыс тіршілігін жеңілдету. Бұл біздің елде қаншалықты мүмкін болып отыр, қоғамның пікіріне құлақ түріп көрейік. Цифровизация өмірімізді түбегейлі өзгертті ме? Бүгінде біз үйден шықпай, көптеген мемлекеттік қызметтерді ала аламыз. Дәрігердің қабылдауына да жазылу осы смартфонның көмегімен іске асырылады. Өмірімізде қағаз бастылық азайды. Тіпті үйде отырып-ақ смартфонның көмегімен интернеттен кез келген затқа тапсырыс бере аламыз. Есеп айырысуда да қолма-қол ақшаны сирек пайдаланамыз. Бұның барлығы күнделікті өмірде қалыпты әдетке
айналған секілді. Солай ма? Тұрғындардың пікірін білейік. Анықтамал аламыз, ақшамызды аударамыз. Басқа да... Дәрігерге жазылу қалай? Дәрігерге жазылу бар ғой, енді ол телефон арқылы ғой жалпы. Күнделікті минут сайын қолданамыз. Барлық мемлекеттік қызметтерді ұялы телефон арқылы немесе интернет байланыс арқылы алу өте көп көмектеседі. Жұмыстан мысалы артық сұранбай, қажет жерге мысалы офлайн түрде бармай, онлайн түрде алған өте керемет. Онлайн бұл QR перевод өте жеңілді ақпарат болып саналады мен үшін. Картамен төлей салуға телефоннан болады. Көңіліңіз толамыз ба Қазақстанда цифровизацияға? Иә, күшті. Жақсы, енді цифровизация деген бәрі телефон арқылы шешіледі, компьютер арқылы. Өте керемет. Жеңіл ала саласың. Тұп, онлайнда интернеттен сразу. Там барып жүрмейсің, уақыт босқа кетпейді деген сияқты. Бүгінгі сауалнамамыздың қорытындысы осындай болды. Сөз жоқ, соңғы жылдары өмірімізге енген жаңа технологиялар барлық салаға оң өзгеріс әкелді. 21-ші ғасырдың жетістігі болғанмен кем тұстарда жоқ емес бар. Оны жасырудың қажеті жоқ. Мәселен, бір сәтке де болсын интернетке қол жетімділік болмаса, барлық қызмет көрсету тоқтап қалады. Бірақ бұл түзетілетін проблема. Ол енді уақыт пен жауапты органдардың еншісінде. Риат Шони, Ақылбек Есімсейітов, 24 KZ. Цифрлық орта жалпы қажет, оны дамыту қажет, бірақ дамытудың кейбір қиындықтары бар. Осы төңіректі ой қозғау үшін студиямызға екі бірдей қонағымыз шақырған болатынбыз. Бүгін бізбен бірге Гүлдана Жұматай, MSSP Global компаниясының жоба менеджері, IT маманы, және Жансая Қалбекова, Астана Хаб халықаралық технопаркі қатысушыларды тіркеу кеңсесінің директоры. Қош келдіңіздер. Алмен әңгімені қарапайым қауіпсіздік мәселелерінен бастайық. Өйткен мен білуімше, Гүлдана, сіз қауіпсіздік саласының маманысыз, киберқауіпсіздік саласының. Жалпы цифрлық ортада қауіпсіздік қамтамасыз ету үшін қарапайым азаматтар, тұтынушылар нені ескерген жөн бірінші кезекте? Алғашқы кезекте біз глобалды түрде қарауымыз керек. Себебі біз қолданып жүргеніміз қазір электрлық цифрлық қолтаңба, яғни ЦП. Біз оны өзге тұлғаларға бермеуіміз қажет. Өйткені көптеген салаларды кездестірдім. Бір кісі екінші туысқанына немесе әпкесіне бер жіберетті кілтті. Негізінен бұл жеке ақпарат, яғни дербес ақпарат болып саналады. Онда жеке ақпаратты таратуға болмайды. Және келесі кезекте біз құпия сөздерімізді жүйелі түрде өзгертуіміз қажет. Бүкіл аккаунттарымызда, электронды поштамызда, WhatsApp, Telegram сияқты әлеуметтік желілерде. Шамамен 3 ай сайын. Және де келесі, ол біздің ашық Wi-Fi жүйелеріне қосылу арқылы көптеген адамдар өзінің конфиденциалды ақпараттарын жазып отырады. Яғни банк номерлері, телефон номерлері, туысқан туралы ақпарат. Егер азаматтар кафеге барып, ол жерде өзінің банктік картасын көршісіне немесе танысына жолдайтын болса, Wi-Fi-ға кіруінің өзі үлкен қауіп болуы мүмкін? Иә, үлкен қауіп. Яғни жеке интернетті қолданған жөн. Енді үлкен бір мәселе келейікші, желдегі сақтық шараларының негізінде қандай қадам жатыр қазіргі таңда? Екінің бірі әлеуметтік желіде отыр. Бірінші кезекте әрбір аккаунтымызда бізде екі факторлы аутентификация болу керек. Яғни біз өзіміздің аккаунтымызға кіру арқылы қосымша код немесе SMS алу арқылы кіруіміз қажет. Ол электронды поштамызға байлау, немесе телефон нөмірімізге байлау. Және де сол жүйелер арқылы. Міндетті түрде сақтық шараларын алу қажет. Цифровизация туралы айтылғанда, міндетті түрде кейбір қауіпсіздік мәселесі дейтамыз. Сондықтан да ақпараттық қауіпсіздік саласы маманына бірінші сөзді бергенмін. Дегенмен, сіз технопарктен келіп отырсыз, Астана Хабтан. Технопарк қазір қандай стартап жобаларды қолдауға мән беріп отыр? Биылдан бастап салада қандай трендтерді ескере отырып, бұндай жобаларды іріктеп отырсыздар? Жалпы қандай тренд, қауіпсіздік басым трендтің бірі мен бүгінде? Негізі бізде Астана Хабта қатысушы ретінде болып, IT компаниялардың басты талап қойылады ол ақпараттық коммуникациялар саласындағы басым қызмет түрлерімен айналысу. Оның ішінде жаңағы қауіпсіздік те бар, оның ішінде жасанды интеллект те бар. Көп жаңағы IT саласындағы көп бағыттарын қамтиды негізінде.
Сондықтан біз оларға шектеу қоймаймыз. Осы бағытпен ғана айналысу керек, тек қана осылар ғана Астана Хаб қатысушысы болады деген. Алайда, интеллектуалдық тұсау ешқандай жоқ. Иә, ол жағынан жоқ. Бірақ алайда мысалы біздің басқа да бағдарламаларымыз бар өзіміздің. Акселерация бағдарламалары, инкубация, қаржыландыру бағдарламасы бар. Соларда біз кішкене бағыттарды өзіміз таңдадық, басым бағыттарды. Соның ішінде мысалы осы жылы былтырдан бастадық негізі, бірақ осы жылы бар көңілімізді көбінесе соған бөлеміз, ол жасанды интеллект саласындағы жаңағы стартаптар, жасанды интеллект және де блокчейн саласындағы. Блокчейнді кішкене енді қауіпсіздікпен де жасанды интеллекттің де қауіпсіздік олар екеуі бір-бірімен жүреді негізі. Өйткені жасанды интеллект деген олды да қауіпсіздікті қамтамасыз етпесен, олды ертең жаман жағдайға жаңағы. Жасанды интеллект саласында қанша компания ұсыныс білдірді және қанша жобаны іріктеп алдыңыздар? Жалпы қазір орталықта қанша компания бар және осы компаниялардың салаға келген сапалық өзгерісі қандай? Қазіргі таңда негізі жасанды интеллектке көп барлық әлем деуге болады, иә, өздерінің көңілін аударды. Біздегі, мысалы бізде қазіргі таңда 1395 IT компания бар. Солардың ішінде негізі 200-ден аса компания өздерінде жасанды интеллект бар екенін мысалы бізге көрсетті. Алайда былай танысқанда басқа компаниялармен олар жасанды интеллект алгоритмін көбісі қолданады. Жай бір жасақтама жасағанның өзінде де олар ішіне жасанды интеллект алгоритмдарын қолданады. Сондықтан негізі қазір көпшілік IT компания ғана емес, жай компанияларда өздерінде жасанды интеллектті қолдануға тырысады. Бізде тырысып жатырмыз. Иә, сондықтан негізі нақты жасанды интеллект технологияларын құрастыратын бағдарламалар бар. 200-ден аса енді компания былай айтты. Жаңағы айта кеткенде қаржыландыру бағдарламасы аясынан мысалы біз осы жылы жасанды интеллект саласында қаржыландыруға іріктейміз стартаптарды. Соның ішінде бірақ 20-дан аста жоба ұсыныс тапсырды. Бүгінгі цифрлық форумда технопарк қандай тәжірибесімен бөлісті? Бүгін енді ғана басталды, бүгін ғана бірінші күні болды цифрлық форумның. Бүгін біз жаңағы ШОС мемлекеттерінің қатысушыларына отырысты ұйымдастырдық. Және де бізде, мысалы, біздің мобильді платформамыз бар. Сол арқылы барлық форумда болып жатқан оқиға жағдайларды барлығын осы мобильді платформа біздің платформамыздан көруге болады. Мысалы, сол жағынан біз өзіміздің көмегімізді ұсындық. Қазір Digital Алматыда албай. Барлық біздің сарапшыларымыз сол жақта, көбінесе топ менеджмент деуге болады. Көбісі сол жақта. Қазір өздерінің сарабымен сол жерде бөлісіп жатады. Ортақ бір сұрақ қояйын, соңғы сұрақ болсын. Қалай ойлайсыздар, екеуімізде, біреуіміз ақпараттық салада, екіншіміз стартап жобаларда іріктеу саласында. Дегенмен осы цифрлық сала, биылғы жылы және келесі жылы қалай дамиды, салада қандай трендтер байқалу мүмкін, қандай трендтерге негізделе отырып, мұндай шешім шығаруға болады жалпы цифровизация саласында мұна қатысты қандай болжамдарыңыз бар? Мысалы негіз Гартнер әлемдік зерттеу аланы, олар жаңа цифрлық осындай трендтерді зерттейді. Соның айту бойынша мысалы осы жылы жаңа жасанды интеллект, жаңағы қауіпсіздік, өйткені олар бір-бірімен келеді, бір-бірсіз жүрмейді. Сонымен қоса олар блокчейнді жаңағы айтты. Біз сол жаңағы Гартнердің талдауымен бізде де оны өзімізге жаңағы шешім шығарды. Иә, сондай шешімді қабылдадық. Біз енді әрқашанда оған сүйенбейміз, бірақ алайда біздің де ойымыз сонымен бірге болды да. Сондықтан осы трендтер қазір трендте жүрді негізі осы салалар. Негізгі басшылыққа алынатын тренд. Және де медицина және қаржы саласы, финтек дейді, финтек, медтек және әттек оқу жағы әрқашанда алдыда жүреді негізі. Бірақ ішінде бөлетін болсақ, ол ішіндегі бағытын жасанды интеллект. Ақпараттық қауіпсіздік саласындағы? Тоқта келсем, себебі біз әрине стартап саласында жүрген емеспіз, бірақ өзіміздің өзіндік трендтерді байқау арқылы қазір үлкен акцент кибер қауіпсіздікке бөлініп жатыр. Өйткені мемлекеттік тараптан да, жеке компаниялардың тараптарынан да түрлі жобалар ұйымдастырып жатыр. Тіпті біз өзіміздің тарапымыздан бұйырса осы бірінші маусымда жаңа жоба жарияға шығарайын деп жатырмыз. CitizenSec деп аталатын жоба.
Яғни ол жерде біз халықтың кибергигиена, киберсауаттылық сұрақтарын ашатын және сон өзіміздің сауаттылық өзіміздің ұсынысымызды беретін боламыз. Жастардың бастамасы ма? Жоқ, еріктілер жүзеге асыратын жолы ма? Жоқ, еріктілер емес, ол біздің MSSP Global компаниясының жобасы. Халықтың ақпараттық сауатын ашып, ақпараттық гигиена қалыптастыратын жолы болмақ. Негізі қалай ойлайсыз, салада мысалы жаңа айтып жатырмыз, біз өзімізге тиесілі ақпараттарды бере саламыз оңайлықпен. Туысымызға береміз, жақынымызға береміз. Және қай жерде отырсақ та, отырған жерімізде қауіпсіздікті ескере білмейміз, сондай бір қалыптасып қалған жүйе бар. Осы ретте қазіргі таңда жастардың ақпараттық қауіпсіздік саласына көзқарасы қандай? Және олардың бұл мәселелерге қандай да бір түбегейлі өзгерістердің салада болуына әкеле ала ма? Әкеле алады, себебі критикалық тұрғыда біз көптеген нәрселерді біз демен жастар жалпы қазіргі қауым әр нәрсені критикалық түрде сыни қабылдай алады. Және көп адамдар қауіпсіздіктің, яғни риск дейді ғой, тәуекелдерін толыққанды санау қиын. Қауіпсіздіктің түрлі тәуекелдері бар. Ол бірінші кезекте және бәріміз түсіп қалатын ол фишинг жаңа қоса кететін жайт. Көп адам фишингқа түсу арқылы өзінің жеке ақпараттарын немесе конфиденциалды ақпараттарын беріп отырады. Бұл салада ізденетін ақпараттар интернетте көп, бірақ заттың атын білмеген адам ақпаратты іздеу өте қиын. Бұны шешу үшін біздің MSSP Global Instagram парақшамыз бар. Ол жерде де біз социалды проблемаларды әшкерелейтін боламыз. Студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергендеріңіз үлкен рахмет. Бізді ертең сағат 19:00-де Prime Time хабарынан күтіңіздер. Сау болыңыздар. Кстати, потом...